Демалыс күндері Орал қаласында Жуамолда Алиф пен Қадыр Мырзалидің мерейтойына арналған Жайықтың қос қыранаты республикалық ақындар айтысы өтті. Қадыр Мырзали атындағы облыстық мәдениет және өнер орталығы ұйымдастырған дүбірлі додаға еліміздің түкпір-түкпірінен от ауызды орақ тілді 16 ақын қатысты. Карантин талаптарына байланысты айтыс көрерменсіз өтті. Жайықтың қос қыраны Жұбан мен Қадыр ақындардың туған жерінде өткен айтысты әдеттегіде осы өнердің жанашыры публицист ақын Жүрсін Ерман жүргізді. Қазақстанның еңбегері қазақ өнерінің абызы Асанәлі Әшімов төрағалық еткен қазылар алқасының құрамында қазақ өнерінің майталмандары болды. Аламан айтысқа барлығы 16 ақын 8 жұп қатысты. Ақ жайық тойларыңыз құтты болсын, санитарлық талапқа сай жасаған. Ерлерім мен елінің мінездерін айнытпай қойыпсың ғой әй жасаған. Жұбан атам жүрсе де қан майданда, қалам ұстап өлеңмен ойға шаған. Әр сарбаздың рухын биіктетсе, әскерде көрмеушімет пайда содан. Ал бүгінгі Оралдың әрекетін таңғаларлық тұсы бар ойласадам. Үлкен шара түгілі бұл күндері порым-шорым өткізу қайда саған. Елдің рухын көтеріп осындайда қайғысын ұмытады қайрас адам. Ақжайыққа мың алғыс бізді алдырып, індетке қарамастан той жасаған. Әгігім, әгігім, ай. Түркістандық Бекарт Шойбеков, қарағандылық Төлеген Жаманов, қызылордалық Мұхтар Ниязов, арқалықтың ақыны Айбек Қалиев, алматылық Қазірет Бердіхан және тағы да басқалар болды. Облыс намысын Жансая Мусина, Бауыржан Шермеденұлы, Мұрады Мирланов сынды ақындарымыз қорғады. Карантин талаптарына байланысты айтыс көрерменсіз өтсе де, айтыскерлер барын салды, ешқайсы да аянып қалмады. Әлемді жайлаған індет берекемізді алғаннан бері қазақтың төл өнері айтыста кідіріс тауып қалып еді. Ақпан айынан бері барлық жоспарланған айтыстар кейінге шегеріліп кеткен болатын. Міне кішкене індеттің беті қайтқан тұста Батыс Қазақстан облысының әкімдігі республикалық үлкен аламан айтысты көрерменсіз болса да өткізді, екі күнге созылған. Ал біздің осы таңдап әкелген ақындарымыз екі ақынға сөзден сурет салып өлеңнен ескерткіш орнатты. Олардың ақындық адамгершілік қасиеттерін, қазақтың руханиятындағы орнын тамаша жырлап берді. Тартыс өткен финалдық сайыстардың нәтижесінде бас жүлде 1,5 миллион теңгені айтыстың арыстаны Бегар Шойбеков қанжығасына байлады. Төлеген Жаманов бірінші орынға лайық деп танылса, Мұхтар Ниязов пен Жансая Мусина екінші орынды иемденді. Бауыржан Шермеденұлы мен Қазірет Бердіхан үшінші орынға ие болды. Барлық ақындарға үлкен алғысымды білдіремін. Жаңа Жүрсін ағай жақсы айтты. Сөзбен біздің елдің азаматтарына Жұбан мен Қадырға сөзбен ескерткіш жасағандарыңыз үшін, әрине ол біздер үшін үлкен мәртебе, өте жақсы айтыс өтті деп бәрі айтады. Осында айтыстар көп болсын, енді айтыстан айтысқа дейін жете берейік. Бұл айтыстың орны ерекше, біздің қос қыран десе жайықтың емес, қазақтың қос қыраны Жұбан ағамыз бен Қадыр ағамызға арналған үлкен шараның бір бөлігі. Енді әрине көңілімізде, көкейімізде қалған бір нәрсе, енді осы халықтың ортасында болған қалап едік, бірақ мынау карантиннің талаптарына байланысты көрерменсіз болды. Сол жағына кішкене көңілге қаяу түсіреді демесеңіз, қалғанның барлығы ойдағыдай. Айтыскер ағайын республикалық айтыстың толық телевизиялық нұсқасын алдағы демалыс күндері арнамыздан тамашалай алады. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.